Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 11-ші сабақ қысым сұйықтық қысымының емтиханының шешуін қарастырамыз. Бірінші есеп. Массасы 24 кг, қорап үстелге түсіретін қандай қысым түсіреді? Біріншіден қысым формасын жазайық. Ол күштің ауданға қатынасы. Бұл жерде күш дегеніміз ол ауырлық күші, иә? MG. Ал аудан неге тең? MG неге тең? Бұл жерде 24-ті 10-ға көбейтеміз, 240 ньютон. Ал аудан, мына ауданды қарастырамыз, яғни астындағы аудан. Бұл 0.3-ті 0.4-ке көбейтеміз. Бұл 0.12 метр квадрат болады. Сонда қысымымыз 240 бөлінген 0.12. Екі жақты да 100-ге көбейтейік. Сол кезде астында үстінде 24000 болады, астында 12 болады. 12 24000 қысқарады 2. Сонда 2000 паскаль болады жауабы. Екінші сұрақ. Параллелепипед түріндегі біркелкі блок көлденең жазықтыққа қарай қабырғасымен жатқанына байланысты 2, 6 және 4 килопаскаль қысым түсіреді. Блоктың кіші жағының ұзындығы 4 сантиметр болғаны белгілі. Блоктың тығыздығын анықтаңыз дейді. Кіші жақпен тұрған кезде ол ең кішкентай қысым түсіру керек. Сонда жаңа H тік, мынау A, мынау B бізде де. Енді аудан неге тең? А көбейтілген баға тең. Ал күш ауырлық күшіне тең, иә? MG. Ал масса болса ро көбейтілген көлем. H көбейтілген А көбейтілген Б көбейтілген G-ға тең. Сонда ең кішкентай қысым по минимум тең болады F бөлінген S-ке. Яғни ро H A B G бөлінген AB. AB AB қысқарады. Ро G H болады. 2, 6, 4. Қайсы ең кішкентай? Әрине 2 килопаскаль, немесе 2000 паскаль. Тығыздық ро, G 10-ға тең, және де H 4 сантиметрге тең. 4 сантиметр 0.104 метрге тең болады. Сонда тығыздығымыз неге тең? 2000-ді бөлеміз 0.104-ке. Екеуінде 10-ға көбейтсек 20000-ді 4-ке бөлеміз, ол 5000 килограмм бөлінген метр куб болады. Келесі, енді 3-ші сұрақ. Егер кірпіштің түсіретін қысым күші қысымы түсіретін қысымы 10^6 дәрежесі паскаль, яғни тығыздығы 2 грамм бөлінген сантиметр куб болса, ең биік қабырғаны анықтаңыз дейді. Так, мынаны грамм сантиметрді килограмм метрге аударған кезде 1000-ға көбейтеміз. Грамм сантиметр кубты килограмм метр кубқа аударғанда 1000-ға көбейтеміз. Оны дәлелдеген видеода сабақтарымызда дәлелдегенбіз. Так, енді жаңа алдындағы есептегі не бойынша ауырлық күші H көбейтілген S болады, аудан S. Сонда мына ең биік ең биік қабырға осы H-қа тең. H тең болады неге? P бөлінген ρ G. Яғни 10^6 дәрежесі ол миллионға тең бөлеміз. 2000 еще G 10. 4.0-ді қысқартайық. 100-ді 2-ге бөлеміз, бұл 50 метрге тең. 4-ші есеп. Массасы 60 кг болатын адам массасы 6 кг баланы көтерсе, еденге тигізетін қысымы қанша пайызға артады? Қысым неге тең? Күш бөлінген ауданға тең. Адам баланы көтерген кезде оның ауданы өзгере ме? Өзгермейді. Тек ауырлық күші артады.
Basında 600 newton bolgan, keyin ol 660 newtonga köbeyet. Sonda 660 bölüngen 600 köbeytilgen 100% nege teng? Так. 66-ны 100-ге көбейтсек, 6600 бөлінген 60. 660-ты 6-ға бөлсек, 110 болады. 110, яғни 10%-ға артады екен. 5-ші. Астероидтің орташа тығыздығы ро деп есептеп, астероидтің центріндегі қысымның жуық мәнін табыңыз. Астероидтің бетінде еркін түсуі деп жиға тең. Радиусы берілген, радиусы 600 метр. Гравитациясы 0,3 миллиметр секунд квадрат. Так, 0,3 миллиметр деген ол 10-ның минус 3 дәрежесі. Метр деген сөз. Болған жаға тең. Давай. 0,3-ті 3 көбейтілген 10-ның минус 1 дәрежесі дейік. 10-ның минус 3 дәрежесі. Метр секунд квадрат. Сонда бұл 3 көбейтілген 10-ның минус 4 дәрежесі. Метр секунд квадрат болады. Радиусы 600 метрге тең. Ал енді астероидті қарастырайық. Осында кішкене бір цилиндр қарастыратын болсақ, кішкене цилиндрдің қима ауданы S-қа тең болсын. Сонда бұның күші неге тең? Күші центрінде, бұл жерде гравитация 2 есе аз, потому что центрде гравитация 0-ге тең, ал бетінде гравитация G-ға тең. Сонда бұған әсер ететін күшіміз M G бөлінген 2-ге тең. Күшіміз. Ал масса неге тең? Ол ро. Яғни ро деген орташа болғандықтан ро көбейтілген S көбейтілген R болады. Сонда қысым F бөлінген S-ге тең. Яғни ро S G R бөлінген 2 S. Сонда қысымымыз ро G R бөлінген 2-ге тең. Тығыздық 2000 G 3 көбейтілген 10 минус 4 дәрежесі 600 бөлінген 2. Екілер қысқарады. 10 минус 4 дәрежесімен 4 0 қысқарып кетеді. Сонда 3 көбейтілген 60 180 болады. 180 паскальға тең жауабымыз. Жақсы, енді так, соңғы есебіміз. Қалыңдығы 20 сантиметр қар қабаты жерде жатыр. Жердегі қар қысымы, атмосфералық қысым есептемегенде 300 паскальды құрайды. Мына жерде 300 паскаль, мында 0 паскаль. Атмосфералық қысым есептемей тұрмыз. Мынау бізде қардың қабаты. Әрине бұл 20 сантиметрге тең. Так, ауа райы аязды. Қар ауа мен мұздан тұрады. Қар көлемінің қанша пайызын мұз құрайтынын анықтаңыз. Мұздың тығыздығы 0,9-ға тең. Ал көлемі. Енді былай нақты бүйтіп бөлейге, мысалы мына жерде, мынау бізде негізінде қар, мына жағы ауа болсын. Ауа, мынау кәдімгі мұз. Сонда біз егер бұның биіктік ашты тауып, мына 20-ға, 20-ның үлкен аш дейік. Ашты үлкен ашқа бөлу, ол көлемнің де бөлігі деген сөз. Осыны табуымыз керек. Себебі S ауданы бірдей ғой. Ал енді мұздың қысымы неге тең? Ро G H S бөлінген S тең болады қысымға. Сонда бұл жерден
Кішкене ашты тағым сол. Қысым бөлінген тығыздық и гравитация. Қысым 300-ге тең. Тығыздығы 0,19 грамм сантиметр кубты 900 килограмм метр куб деп жазсақ болады. Және де мында 10 бар. 2 0 қысқартамыз. 3 пен 9 қысқарады. Астында 30. 1 бөлінген 30 метр. Так, ашты бөлеміз. Ашқа сонда 1 бөлінген 30. Ал 20 сантиметр ол 0,2 метр болады. Сонда метрлер қысқарып кетеді. 30 пен 0,2-ні көбейтсек 6 болады. 1 бөлінген 6. Бұл неге тең? Калькулятормен табайық. 1-ді бөлейміз 6-ға. 0,16 көбейтеміз 100-ге. Сонда 16,7. Yani 17 payızı şamamen 17 payızı şamamen muz kuraydı. Muzdu al kalgan 83 payızına juğun ava kuraydı. Şaqsı olsun ben bizden sabahımız tamamdaldı. Sağ olunuzlar.